Бүгін Семей қалалық полиция басқармасының мұражайында әділет генерал-майоры Рүстем Қайдаровқа арналған бұрыш ашылды. Еліміздің ішкі істер саласында еңбек сіңірген тұлға биыл тірі болғанда 80 жасқа толар еді. Өзінің бүкіл ғұмырын құқық қорғау саласына арнаған генерал өткен жылы ұшақ апатынан қайтыс болды. Рүстем Қайдаровтың әріптестері, шәкірттері мен туыстары оның еңбегі мен өнегелі өмір жолынан хабардар ететін бұрыштың салтанатты ашылуын ұйымдастырды. Рүстем Қайдаров еліміздің ішкі істер саласының дамуына, құқық қорғау жүйесінің қалыптасуы мен ұйымдасқан қылмысқа қарсы күресте айрықша үлес қосты. Өскелең ұрпақты патриоттық бағытта тәрбиелеп, құқық қорғау саласын нығайтуға еңбек сіңірді. Елімізге еңбегі сіңген қайсар тұлғаның өмір жолы ұрпаққа өшпес өнеге. Бұл кісі өзінің артынан үлкен із қалдырған, көп кісілерді тәрбиелеп кеткен. Генерал майор полиция генерал юстиция генерал майор атағына жетіп пенсияға шығып осы совет генералов деген ұйымды өзі ашып басқарған кісі болады. Сол кісінің көп жазба деректер, сол кісі жайлы деректер бар. Біз сол бұрыш ашып отырмыз, сондай шаралар өткізіп отырмыз. Мұражайдың бір бөлігіне генерал майордың жазған еңбектері, қолданған заттары мен фото суреттері қойылған. Әділет генерал майоры Рүстем Қайдаровқа арналған бұрыштың ашылу салтанатында бірге қызмет атқарған әріптестері ішкі істер органдарының құрметті ардагерін зор ықыласпен еске алып ой бөлісті. Сол кезде генералдар халықтық генералдар деп аталатын. Оның үлкен мәні, оның сыры бар. Олар халықтың арасынан шығып халықтың мұң зарын жақсы білетін. Сонымен қол астындағы қызметкерлердің бәрін жағдайын жасауға бұл кісі дайын тұратын. Бұл кісілердің бойында әскери жин ақылық, бұл кісілердің бойында азаматтық парасат, бұл кісілердің бойында ақыл кеңес тұнып тұратын. Бұл кісінің аты, бұл кісінің өмір жолы мен ғана емес, менің сол кездегі замандастарыма үлкен үлгі болған. Шара барысында қайраткер тұлғаның бауыры Бақтияр Есімханұлы полиция басқармасының мұражайына Рүстем Қайдаровтың әділет генерал майор шеніндегі кителін ескерткіш ретінде табыс етті. Мұндай шаралардың өскелең ұрпақты тәрбиелеуде маңызы зор дейді қатысушылар. Эльмира Жүсінбекқызы, Серік Нұртаза, Семей, телеарнасы.